Facebook, ВКонтакте сияқты әлеуметтік желілердің өзіне қадағалау күшейеді. Құзырлы органдар жалған мәлімет тарататындардан бөлек, халық арасында дүрбелең туғызатындай жеке азаматтық пікірін жазатындардың өзін жазалауға көшкен. Яғни бұдан былай жеке пікір қалдырған адамның сөзінде нақты дәйек болу керек. Көкшетау тұрғыны әлеуметтік желіде пікір қалдырып, өз ойын жазғаны үшін жазалануы мүмкін. Татьяна есімді әйел ВКонтакте желісіндегі парақшасында 27 жерден туған әпкесін пышақтаған жігіттің бостандықта жүргенін жазған. Қоғамда қауіпті азаматтың көшеде еркін жүруінен халықты абай болуға шақырған жазбада құзырлы орган қызметкерлерінің бейқамдық танытып отырғаны да айтылыпты. Алайда бұл ақпаратты тәртіп сақшылары теріске шығарды. Ал қанішер кезіп жүр деп жариялаған әлеуметтік желінің белсендісіне қатысты анықтау жұмыстары жалғасуда. Құқық қорғау қызметкерлері мұндай жалған ақпаратты жариялаған адам жауапкершілікке тартылады. Сондықтан таратар ақпаратқа мұқият болу керек дейді. Разыскать того или иного преступника. Көп жағдайда жалған ақпарат таратқан азаматтар өздерінің бұл әрекетін полицияға көмектесу мақсатында істедік деп ақталады. Алайда бұлай жасаудың қажеті жоқ. Ол үшін арнайы құзырлы органдар бар. Олардың дәлелсіз жалған ақпараттары халық арасында дүрбелең туғызады. Әлеуметтік желіде пікірін қалдырып, ойымен бөлісемін деп жазаланған жағдайлар да жоқ емес. Мысалға, биылғы жылдың 42 айында Одноклассники және WhatsApp әлеуметтік желілерінде облыста балаларды ұрлап, құрбандыққа шалатын секта пайда болды деген ақпарат таратылды. Полиция қызметкерлері кейін бұл жалған ақпарат екенін анықтап, оны таратқан. Макинка қаласының 1995 жылы туылған тұрғынын қолға түсірді. Көп ұзамай қылмыстық істе қозғалды. Ал желідегі жеке парақшада ақпарат таратқан үшін жазаны алатын жағдайларға халықтың пікірі әртүрлі. Если даже прочитал бы это, увидел в социальных сетях, что где-то бомба заложена, например, я бы не поверил, не знаю, я не верю в это. Вы когда инде нищий тур адам до шара верит вам со? Мне вытерде я олар я синий вирго бомба дом со. Халық арасында дүрбелең туғызып, жалған ақпарат таратқандар заң бойынша 1000 айлық есептік көрсеткішке тең айыппұл төлейді, немесе 1 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ерболат Төлегенұлы, Мұхтархан Бәйбеш, 31 арна, Ақмола облысынан.